Ішкі істер департаментінің бастығы Берік Біләлов жеке күзет ұйымдарының қызметкерлерімен кездесті. Қазіргіде экономикалық дағдарыс кезінде қылмыстардың саны өсуі мүмкін. Жақында Петропавлдағы жанармай станциялардың біріне қарақшылық шабуыл жасалған болатын. Өңірдің бас полицейі мұндай қылмыстардың алдын алу үшін күзет қызметтері ішкі істер органдарымен қоян-қолтық жұмыс жасау керек деді. С охранником разбирались. Біз күзетшімен сөйлесіп, мәлжайды анықтауға тырыстық. Бұзақыларға оқ атылмаған. Бірақ нұсқауға сәйкес, ол біздің мобильді топқа телефон шалуы керек болатын. Оны да жасамаған. Денелі болғанымен 27 жастағы жігіт мұндай оқиғаға психологиялық тұрғыда дайын болмай шықты. Берік Біләлов алдағы уақытта жеке күзет агенттігіне жұмысқа орналасуға келген үміткерлерді барынша қатаң түрде таңдауды тапсырды. Жалпы бүгінде облыс бойынша 71 күзет кәсіпорны бар. Онда 1800-ден астам маман жұмыс жасауда. Жыл басынан күзетшілердің көмегімен 43 қылмыстың беті ашылып, 749 бұзақы құрықталған.